Ән ғұмыр Назарбаев зияткерлік мектебінің ұйымдастыруымен қайырымдылық балы өтті. Дәстүрлі шараның мақсаты қазақ вальсінің королі, атақты композитор Шәмші Қалдаяқовтың шығармашылығына насихаттау, игілікті іске үн қосу. Назарбаев зияткерлік мектебінің қазақ әндері жобасы аясында ұйымдастырылатын қайырымдылық кешіне қала мектептерінің директорлары, осы білім ордасының кәсіби даму әдісін қолданып жүрген тірек мектептердің ұжымдары, облыстық іскер әйелдер қауымдастығының өкілдері қатысты. Сондай-ақ есімдері елге танымал белді тұлғалар мен сарапшылар қонақ ретінде шақырылды. Биылғы қайырымдылық балы мемлекет басшысының жолдауында айтылғандай, еңбек адамдарының құрметіне арналды. Биылғы жылы мемлекет басшысы бізде алдағы жылды жұмысшы мамандықтар жылы деп атыр. Сондықтан да арамызда таза адал еңбегімен жүрген көп балалы отбасы жұмысшылар бар. Сондықтан да осы қайырымдылық балынан түсетін біздер қаржыны осындай отбасыларына береміз деген игі бастаманы оқушылар қолдап отыр. Сондықтан да бүгінгі кеште қазақ әнін насихаттау, жалпы өнерін насихаттауға бағытталады. Сонымен қатар бүгінгі шараға біздердің ауылдық тірек мектептеріміздің оқушылары, ата-аналары, қала, облыс мектептері, жалпы зияткерлік мектептің жанашырлары бүгінгі шараға қатысып отыр. Шараға өңірдің танымал әншілері қатысып, атақты сазгердің әндерін әуелетті. Әуезді ән ырғағымен қатысушылар вальс билеп, Шәмшінің өмірі мен өнер жолынан көріністер көрсетіп, көптің ризашылығына бөледі. Шыны керек, бұл бал өте барлығымызға ерекше болып келеді. Қыздар да, балдар да барлығы ерекше көңіл бөліп, ынтамен дайындалады. Сол себепті де бұл балды өткізіп жатқаны шынымен де өте қуаныштымын. Жылдың түлегі болғандықтан мектептен шықпас бұрын ең соңғы бір керемет бал болатындай мүмкіндік бергендеріне рахмет айтамын. Қайырымдылық шараның мазмұнды өтуіне тек мектеп ұжымы ғана емес, ата-аналар мен серіктестер де жан-жақты қолдау білдіріп, зор үлес қосты. Өйткені жас буынды өнерге баулып, болашаққа бағыт-бағдар беру баршаға ортақ міндет. Біздің мақсатымыз болашағымыз мәдениетті болу керек, білімді болу керек, білікті болу керек. Міне осы бағытта мен ойлаймын бүгінгі шара бұл дәстүрге айналған шара, сондықтан бұны кеңінен таратып, кеңінен жастарды басқа да мектептің оқушыларының арасында таратсақ, біздің облысымызда бұл өте жақсы бір құбылыс болады деп мен сенемін. Шараның мазмұнды өтуіне төрелік еткен қазылар алқасының шешімімен кеш соңында ерекше көзге түскен жұптар кеш қанзадасы мен кеш қаншайымы, жұлдызды жұп, вальс толқынында сырлы сымбат аталымдары бойынша марапатталды. Қайырымдылық балынан түскен қаражат Назарбаев зияткерлік мектебінің қарапайым қызметтегі ата-аналары мен кіші қызметкерлердің отбасыларына әлеуметтік көмек ретінде табысталды. Ұлықпан Елеу, Қалыбек Ақырап, Кенжебек Салықов, Ақжайық ақпарат.